Абай облысының спортшысы Есентай Имаханов спорттық самбыдан әлем чемпион атанды. Жарыс Астана қаласында Жақсылық Үшкемпіров атындағы спорт сарайында өтті. Облыс намысын абыроймен қорғаған спортшыны жерлестері қошеметпен қарсы алды. Әлем чемпионатына облысымыздан Қазақстан чемпионатында жүлдегер атанған үш спортшы қатысты. Есентай Имаханов спорттық самбодан 64 келі салмақта өнер көрсетті. Финалда өзбек балуанмен белдесіп, жеңісті қолдан берген жоқ. Қарсыласынан басым түсіп, ел қоржынын алтын медальмен толықтырды. Сайысқа өте тыңғылықты, жақсы дайындалдық. Бапкерлеріме, жаттықтырушыларыма, облысыма, облыс басқармасының басшыларына көп-көп алғысымды айтам. Қазақстан чемпионатынан кейін 9 ай тыңғылықты дайындалдық. Қарсыластарым, подгруппам өте қиын түсті деп айта аламын. Бірінші белдесуімнен бастап өте ауыр белдесулер болды. Француз балуанмен, орыс балуанмен, және де завық финал грузин балуанмен, финалдық белдесу өзбек балуанмен болды. Чемпионатқа 80 мемлекеттен 500-ге жуық спортшы қатысты. Есентай Имахановтың әкесі, әрі жаттықтырушысы Біржан Имаханов бұл жеңіс Абай облысы үшін тарихи сәт екенін жеткізді. Бұл әлем чемпионаты өте ауыр болды. Қарсыластарымыздың бәрі мықты дайындықпен келген, конкурент сөздеріңіз білесіздер, өте жоғары, бірақ енді спортшыларымыз өздерінің жаңағы мықты екендерін дәлелдеп, дайындықтарын дәлелдеп осы әлем чемпионатында жеңістің биік тұғырына шықты. Енді Абай облысындағы тарихтағы ең бірінші әлем чемпионы Есентай Имаханов біздің енді арманымыз шындығы керек орындалды. Спортшыны әуежайдан қарсы алуға ауылдастары, жақындары, спорт сүйер қауым жиналып, шын жүректен жылы лебіздерін білдірді. Біржанның баласы Есентай, менің шөберем, менің шөберем әлем чемпион болып қуанып жатыр. Халқым елім, көбіне рахмет, бәрі сыйлап, құрметтеп жатыр. Есентайым дені сау болсын, аман болсын. Енді спорттың таңқын асыра берсін, асыра берсін. Әлем чемпиондары көп болсын, халқым аман болсын. Балуанда ауылдастары жеңісімен құттықтап тұлпар мінгізді. Айта кетсек, облысымыздан самбыдан әлем чемпионатына қатысқан Бақытжан Дүйсенбеков күміс, Маратбек Рахметуллин қола жүлдегер атанып, олжалы қайтты. Жалпы есеппен спорттық және жауынгерлік самбыдан ұлттық құраманың қанжығасында бір алтын, екі күміс, үш қола бар. Арайлым Әлиханова, Анатолий Тернов, Семей, телеарнасы.